Ақтауда парадан бас тартқан мемлекеттік қызметкерге 100 000 теңге көлемінде сыйақы берілді. Ал оған ақша ұсынған азамат сот шешімімен 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Мемлекеттік қызметші облыстық кірістер департаментінің жетекші маманы болып жұмыс атқарады. Ақтаулық тұрғын құжаттарды жедел дайындап беру үшін 5 000 теңге пара ұсынған. Алайда қызметіне адал маман бөгілместен тиісті органға хабар берген. В соответствии с постановлением правительства Кылышбай-кызы... Үкіметтің қаулысына сәйкес Перизат Кылышбай-кызы ынталандыру сыйлығымен марапатталды. Ол сыбайлас жемқорлыққа қатысты қылмыстық заңбұзушылықтың алдын алып азаматтық ұстанымын көрсетті. Ал пара ұсынған тұрғын 48 000 теңге айыппұл төлейтін болды.